Сайрамда манго мен авокадо өсіріледі. Экзотикалық жемістерді жерсіндіруді жоспарға қойған түркістандық кәсіпкер банан өсірумен де есімі елге танылған. Тимур Өтешев шетелден инвестиция тартып, ауыл шаруашылығының бір қатар салаларын дамытуды қолға алған. Жылыжайда қызанақ пен құлпынай да бар. Жергілікті жұртты жұмыспен қамтып отырған кәсіпкер туралы алдағы сюжетте. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалда Сайрам аудандағы кәсіпорындар мен өндіріс орындарының жұмысымен танысты. Еліміздегі мол көлемде банан өндіретін алғашқы кәсіпорын Сайрам ауданында орналасқан. Түріктің Ген Групп Казахстан компаниясы 5,13 гектар жылжай кешенін салып банан отырғызған. Өсірілетін банан сорты арнайы Қазақстанның климаттық жағдайларына бейімделген. Алғашқы өнімді 6 айдан кейін жинау жоспарлануда. Кәсіпорын басшысы Тимур Өтешев алдағы уақытта манго, авокадо сынды жеміс түрлерін өндіруді жоспарлап отыр. Экзотикалық жемістерден басқа жылжайда қызанақ пен құлпынай өсіріледі. Жобаның бірінші кезеңдегі құны 4 миллион ақш долларын құрайды. Құрылыс сапасы жоғары, жылыжайлар климаттық бақылау мен бейімделгіш қоректендіру жүйесімен жабдықталған. Қазақстанда балама шоқ кәсіпорын жақын арада жылжай жерін 5 гектарға кеңейтпек. Қайнарбұлақ ауылдық округінде орналасқан жылжай жылына шамамен 1000 тонна банан өндіруге мүмкіндік береді. Бұл ішкі нарықтың қажеттілігін 1% қамтамасыз етіп отыр. Облыс әкімі ауданға жұмыс сапары аясында Қасымбек датқа елді мекенінде орналасқан аудандағы Шымыр Медет лимон жылжайында болды. Жалпы көлемі 1 гектар жерде 2000 түп лимон көшеті отырғызылған. Жылына 80 миллион лимон өнім береді. Бұл лимонарий облыс аумағындағы ең үлкен жылжай болып саналады. Облыс басшысы егістікті әр тараптандырудың маңыздылығын атап өтті. Егістікті әр тараптандыру баланс ұстау аса маңызды. Біз жыл сайын тек бір дақылдарды екпеуіміз керек. Нарыққа назар аударып, жоғары сұранысқа ие дүниелерді бақылаған жөн. Өзімізді барлық қажетті өнімдермен қамтамасыз ету және сол арқылы бағаны тұрақтандыру үшін аймақтың азық-түлік қауіпсіздігі саласына барынша қамқорлық таныту қажет деп атап өтті Дархан Сатыбалда. Егістікті суармалы сумен қамту мәселесіне көңіл бөлген аймақ басшысы барлық қолда бар мүмкіндіктерді пайдалануда. Атап айтқанда, жер асты суларының қорларын зерттеу жұмыстарын жалғастыруда, сондай-ақ барлық су ресурстарының теңгерімін зерделеуді тапсырды. Сапар барысында облыс басшысы Маңғыстау Ойл Рефейнинг мұнай өнімдерін өңдеу зауытына барды. Аталған зауыттың жобалық құны 2,1 миллиард теңгені құрайды. Зауытта сұйытылған көмірсутек газы, бензин еріткіші, көмірсутек еріткіші, White Spirit автокөлік бензині, техникалық керосин, дизель отыны, қазандық отындар өндіріледі. Зауыт жылына 250 мың тонна өнім өндіруге қауқарлы. Қазір мұнда 60 адам жұмыспен қамтылған. Дархан Сатыбалда Сайрам аудандағы құрама жеміс шығаратын зауыттың жұмысымен де танысты. Өндіріс орны жылына 60 мың тонна мал азығын өндіреді. Бүгінде зауыт өнімін ішкі нарыққа және Өзбекстан республикасына экспортқа жіберуде. Аталған нысанның жобалық құны 600 миллион теңге. Жергілікті тұрғындар тұрақты жұмыспен қамтылған. Облыс әкіміне сондай-ақ Сайрам ауданында орналасатын индустриалды аймақ таныстырылды. 80 гектар жерде ауданның инвестициялық жобалары жүзеге асырылады. Салтанат Тойболова, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.